ертең мектеп дайындалу керек. Иә, білемін, ұйықтап алу керек бірінші. Кетті, мен ұйықтаймын. Иә, ертең ұйықтап алу керек. Ой, будильник шырылдап жатыр. Қане тұрамыз. Иә, жүр кеттік. Тамақ ішіп болдық. Иә, енді біз заттарымызды салайық. Мен өз пеналымды салам. Және заколкамды тағам. Мен де пеналымды саламын өзімнің. Так, бізде бүгін осы сабақ болады. Дәптерімді салып алайын. Мына сабақта болады. Так, иә, болды. Мына сабақта ұмытып кетпеу керек. Обязательно су алу керек. Шпаргалка салып аламын. Болмайды ғой шпаргалка салуға. Бола берсін. Маған математикадан керек болады. Жарайды. Қане кеттік енді, асығайық. Ал енді киімімізді киеміз. Мектеп формасын кимейсің ба, Арина? Жоға, өзім қалаған киімді кие берем. Жарайды, онда жүр. Қыздар, 1 қыркүйек құтты болсын. Рахмет, анашым, рахмет. Ал, 5 алып қайтыңдар. Жарай ма, қыздар? Жарайды, анашым. Жарайды, 5 алып кел. Жарайды. Балалар, жаңа тақырып өтеміз. Аха, ағай. Так, кітаптаған жазып алыңдар. Жарай ма, балалар? Ережелерді жаттаңдар. Жарайды, ағай. Так, жалғастырамыз. Кешіріңізші, ағай, кешіп қалдық. Кешіріңізші, өтінем. Қайталанбайтын болсын, отырыңдар. Рахмет, ағай. Рахмет. Қыздар, қайталанбайтын болсын. Балалар, мына кім жауап береді? Мен ағай, өтінем, мен жауап берейінші. Мен ағай, жауап берейінші, өтінем. Мен дайынмын, жауап берсем бола ма? Так, бізде оны демей отқан Арина. Так, Арина, сен шығасың. Не, мен ба? Тоф, жарайды. Білгенмін. 3 пен 3 тоғызса қанша болады? Так, мен ойымша 5 деп ойлаймын. Ал, қане? Дұрыс емес, ойлан. 5 болады ғой? Жоқ. Мен айтайыншы, ағай, мен айтайыншы, 6 болады. Иә, дұрыс, 6 болады. Тоф, жарайды. 3 пен 3 қосса 6 болады. Түсіндің бе? Иә, түсіндім. Ой, бұл қоңырау соғатын уақыт болыпты ғой. Қоңырау соғайын. Алақай, қоңырау болды. Жүр кеттік, Алина. Жоқ, мен шықпаймын, сабақ оқуымды дайындалуым керек. Ой, бір. Осы сабақты оқып керегіне түсінбейм бар ғой. Тоф, әлі 2 сабақ бар. Әйтеуір сабақ бітті. Неге 2 алдың, айтпақшы? Ой, жаңа математикада ғой. Жүр кеттік. Біз келдік, анашым. 1 күндерің қалай өтті? Мен 5 алдым. Мен жарайсыңдар. Менің қарным ашып кетті. Жарайды, сендерге тамақ берейін. Жүріңдер. Сен неге мамамызға айтпадың? Нені?
Екі алғаныңды, конечно. Ой, оны мамаға айтпай қойған дұрыс. Өтірік айтқан дұрыс емес. Бәрібір. Мен телефон көремін, сау бол. Туф, мамадан оңбай таяқ жейтін болды ғой. Сумканы да орнына қоймады. Бәрін мен істеу керекпін. Алина, қай сабақтан бес алдың? Мен математикадан. Мен қарным ашып кетті. Өте дәмді болып танашым. Жақсы, қыздар. Ас болсын. Рахмет, мен болдым. Тағы шешем. Жарайды, қызым. Арина неге қай сабақтан бес алғанын, немесе қандай баға алғанын айтпады? Себебі ол математикадан екі алды. Не? Не айтып тұрсың, қызым? Ол математикадан жауапты білмеген соң екі алды ғой. Ой, мен қазір онымен сөйлеспесем. Арина ұрыс еститін болды ғой. Ал енді үй жұмысын орындайын. Телефонды сосын көремін. Так, бізде бүгін ертең мына сабақ болады. Не істеп отырсың? Сабақ оқып отырмын, көріп отырсың ғой. Сен неге сабақ оқымайсың? Оқығым келмейді. Мен ұйқым кеп тұр. Жоқ, сабақ оқы. Жоқ, оқымаймын. Араласпашы маған. Вообще маған сөйлеме. Ой, бір жақсы көңілмен айтып тұрсам. Ал мен сабағымды оқып біттім. Бәрін орнына салайын. Ал міне мен дайынмын. Так, кітаптарым барлығын салдым. Енді мамама көмектескен дұрыс сияқты телефоннан қарағанда. Шаршап кеттім. Ерте ұйықтау керек маған. Ал енді ұйықтайын.